Қарағандыда 32 жастағы экспедитор дүкен алдында көз жұмды. Туыстары мен куәгерлердің сөзінше марқұмды тоқ соққан. Алайда қала әкімшілігі халықты ресми ақпаратқа сенуге шақырады. Қазір полиция мәйітке сараптама жасап қорытындысын күтуде. Бірақ асыраушысынан айырылған жақындары жүректен қайтыс болды деп, бармақ басты көз қыстылық орын алады ма деп қорқады. Қазір оқиға орнынан тілшіміз Айман Сағатай байланысқа шығуға дайын. Айман, дәл қазір сен байланыстасың. Қайғылы жайт қалай болған, осын түсіндіріп беріш бізге. Қайырлы күн, студия. Бүгін қазір қайғылы оқиға орнында лентамен қоршалған. Бұл жерде әкімшілік өкілдерімен, нақтырақ айтқанда, Қарағанды қаласының әкім орынбасары, Октябрь ауданының әкімі және полиция қызметкерлері сараптама жұмыстарын жүргізіп, қазір зерттеу жасап жатыр. Сонымен қатар бұл жерге қазір өздеріңіз көріп тұрғандай менің артымда марқұмның туыстары да жиналды. Қайта кетейік, марқұм кеше бесер шамасында осы жерден бұрын тауар тасымалдаушы болып, экспедитор болып жұмыс істеген екен. Ол кісі осы дүкенге келіп тауарын әкелген. Кейін сол кезде баспалдақтың ұстайтын жерінен ұстап қалғанда тоқ соққан дейді куәгерлердің айтуынша. Оған жүргізушісі көмек көрсетуге талпынған, дегенмен марқұмның денесі көкпен көк болып кеткен, сол жерде оқиға болған жерде жан тапсырды. Қазір куәгерлердің берген сұхбатын бірге тыңдайықшы. Көзінің алдынан өткені солтын, ана барып ана дүкенге бүйтіп ұстай берген кезде ұшып түсті бала. Ұшып түсіп ұзыннан түсті, ұзыннан түскен бетте жаңағы орыс жүгіріп барып кеудесінен басып нетіп жатыр екен, дыханиесі нетіп жатыр екен, баланың іші істі де кетті, ешқандай көмек болмады, халық бетіне су құйды, қасы қақтып тілін шығарды, іштеме болмады, баланы ешкім спасти ете алмады. Скорыйыңызда біразден кейін келді, ол кезде баламыз жүріп кеткен еді. Сонымен қатар 32 жастағы Ұлан Шайкеновтың туыстары марқұмның артында екі баласы қалды деп зажылап отыр. Туыстарының сөзінше Ұлан отбасының жалғыз асыраушысы және жалғыз баласы болған. Қазір туыстары бұл марқұмның әкімшілік немесе құзырлы ұйым өкілдері жүректен қайтыс болды деген сараптаманы жасайды ма деп күмәнданып қорқыныш білдіруде. Олардың сөзінше әділдік болу керек. Қазір туыстарынан алған сұхбатты режиссерлер қосса. Осыған біреу жауапты ғой, жауап берсін, жауап берсін. Біз осындай жап-жас баладан айырылып отырмыз. Неге жауап бермейді? Сымның көзін құртсын, жаңағы әйелді тыптыныш жаба қойды қой, қайтыс болған әйелді жауап берсін. Айтыңыздар, жауап берсін. Біз алтындай баламыздан айырылып отырмыз. Спортпен шұғылданатын біреудің жалғыз ұлы, артында жетті екі кішкентай бала қалды. Сонымен қатар осыдан үш күн бұрын Құралай есімді қала тұрғыны да дәл осы жерде қайтыс болған көрінеді. Бірақ полиция қызметкерлерінің сөзінше сараптама қорытындысы бойынша бұл жан, яғни Құралай есімді тұлға тоқ соққаннан емес, жүректен қайтыс болған екен. Сараптама оған шығыпты. Қазір полиция қызметкерінің сөзін бірге тыңдасақ. Нақты ол әйелді экспертизаның қорытындысы бойынша тоқ соқпаған деген сараптама беріп отыр. Енді сол ертең біздің де бауырымызды сондай деп айта салу мүмкін ғой. Айтылған жауап бере алмаймын. Сіз жауап бере алмайсыз. Әкімшілік қызметкерлері мен құзырлы органдарының аяқтарын тік тұрғызған бұл оқиғаның әділдігі бола ма болмай ма, және сараптама қорытындысы не дейді, оны полиция департаменті қызметкерлері қазір зерттеу жұмысын жүргізіп жатыр. Туыстарының сөзінше кешке дейін марқұмның денесі жеткізіліп және сараптама қорытындысы шығу керек. Оны жүректен қайтыс болды ма, жоқ әлде тоқтан қайтыс болды ма, сараптама тек шешеді дейді. Бірақ туыстарының сөзінше әділдік болмаса, бұл оқиғаны ел президенті Тоқаев Мырзаға да жеткізуге дейін бармақшы. Дәл осы сағатқа түскен ақпаратым осында. Кешкі эфирге толығымен өзге де жауаптылардың ресми мәліметін беріп толыққанды материал жасауға тырысам. Қазір біз оқиға орындамыз.
Рахмет, Айман, енді арнай сараптама жүргізіліп, марқұмның ет жақындарына ақиқаты айтылатынын күтеміз. Көп рахмет. Жалғастырайық.